Елордада поэзия падишасы атанған белгілі ақын Фариза Оңғарсынованың 80 жылдығына арналған концерт өтті. Халық жазушысының құрметіне ұйымдастырылған музыкалық кешке Астана сазы этно-фольклорлық ансамблінің артистері мұрындық болған. Қазақ концерт ұйымының солистерінің орындауында ақынның сөзіне жазылған әсем әндер шырқалды. Астана мюзикл мемлекеттік театрының актерлері болса, Фариза Оңғарсынованың шығармаларынан үзінділер оқыды. Фариза апамыздың осындай шығармашылығын қолдап, яғни еске алып, осы қазақ концерттік ұйымы ұжымдасып, ішіндегі әртістер, оларды атап айтсақ, Астана сазы этно-фольклорлық ансамблі, және де дәстүрлі әншілеріміз Ерболат Шалдыбек, Күнсұлу Түрікпен сынды әнші ағаларымыз, өзіміздің әртістеріміз сахнада бүгін өнер көрсететін болады. Бұл кеште Астана сазы ансамблімен бірге Қазақстан Республикасының мәдениет қайраткері Ерболат Шалдыбеков, республикалық және халықаралық байқаулардың лауреаттары Айна Қалмағанбетова, Гүлнар Көшенова мен Дара тобы өнер көрсетті. Кештің көркін әсіресе келтірген Мұқағали Мақатаевтың көңіл тербетер Фариза, Фариза жан, Фариза қыз атты өлең жолдары болды. Туынды қос ақынның шынайы достық қарым-қатынасын, Фариза Оңғарсынованың бойындағы батылдығы мен қайсарлығын суреттейді. Ақын өз шығармашылығында өзекті тақырыптарда қалам тербеп, Қазақстанның мәдениетінде өзіндік өшпес жолын қалдырды. Наз мемлекеттік би театры 20 жылдық би ғұмыратты мерейтойлық концертін ұсынды. Театрдың іргетасын қалаған кәсіби хореографтар, Ерке Бұлан және Қадиша Ағымбаевтар, қос өнерпаз күні бүгінге дейін саны 130 адамға жеткен үлкен ұжымда еңбек етеді. Наз мемлекеттік би театры Қазақстандағы алғашқы кәсіби би театры және Нұр-Сұлтан қаласындағы барлық мәдени және мерекелік іс-шаралардың тұрақты қатысушысы. Алға жылжыған кездер болды, тоқтаған кездер болды, бірақ сетінеген жоқ, бірлік болды. Шығармашылыққа деген ұмтылыс болды. Сол мерейлі 20 жылдағы жетістіктердің басын қосып, бүгін көрерменге ұсынып жатырмыз. Бұл біздің ұлттың имиджін қалыптастыратын ең бір тиімді құралы, ол өзінің жетістігін беріп жатыр. Ұжымдағы аға буын өкілдері мен жас бишілер ұлысы ұйыған ұжымда бірге еңбек етеді. Ең жас артист театрмен тетелес. Бұл концертте елорда тұрғындары әлем халықтарының және Қазақтың ұлттық билерін, сондай-ақ хореографиялық спектакльдерден үзінділер тамашалады. Қазақ ұлттық өнер университетінің Шапен атындағы залында үрмелі және ұрмал аспаптар кафедрасының студенттері концерт ұсынды. Өнерпаздар труба мен тромбонға арналған классикалық шығармаларды орындап, шетелдік және отандық композиторлардың туындыларын тарту етті. Я скажу, что эти концерты у нас проводятся. Мұндай концерттер бізде күнде өтеді деп айтуға болады. Әр оқытушы өз студентін байқауға дайындау мақсатында, немесе қандай да бір салтанатты шара алдында осы сынды концерт өткізеді. Сондықтан бүгінгі кешті күнделікті деуге болады. Қазіргі таңда біздің ұрмал аспаптарда ойнайтын студенттеріміз Алматыда өтетін Батырхан Шөкенов атындағы екінші халықаралық байқауға дайындалу үстінде. Аталмыш байқауға қатысу үшін бүгінде президент оркестрінде еңбек етіп жүрген Дастан Мамырбаев та шеберлігін шыңдап жатыр. Жақсы концерт болайын деп тұр. Осы алдымызда конкурс бар, Батырхан Шүкенов ағамызға арналған. Біз соған қатысамыз. Соның алдында кішігірім өзімізді жаңағы тексеру деп айтады ғой. Сол сияқты жаңағы бакалавриат студенттерімен мен қоса бірге бәріміз қатысып концерт қоямыз. Концертте жаңағы Европа елдерінің, Батыс Европа елдерінің және Қазақстан өзіміздің композиторлардың шығармаларын орындаймыз. Бағдарлама соңында жақын күндері өтетін шаралардың афишасын ұсынамыз. 2 қараша күні Семей қаласындағы Абай атындағы музыкалы драма театрында «Ғашықтар хикаясы» қойылымы өтеді. 3 қараша күні Абай атындағы Қазақ мемлекеттік академиялық опера және балет театрында «Ромео мен Джульетта» спектаклі ұсынылады. 3 қараша күні «Бункер артпанасында» «Чудо» спектаклі өтеді.